Амансыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Ақтау елді мекенінде екі бірдей отбасы қаңыраған бес қабатты тұрғын үйде тұруға мәжбір. Қазақстан Республикасының Конституция күніне орай салтанатты жиында 100-ге жуық полиция қызметкері марапатталды. Қарағандылық саумал өнімі әлемге тарайды. Асакаров ауданында жылына 20 тоннаға дейін бие сүтінің ұнтағын шығарады. Ақтау елді мекенінде екі бірдей отбасы қаңыраған бес қабатты тұрғын үйде тұруға мәжбір. Үркенеттен жұрдай халық әкімдіктің көмегінен де қағылып отыр. Өйткені жергілікті билік өкілдері басқа пана берейін десе, тұрып жатқан пәтердің құжаттары жоқ. Біздің түсірілім тобы адам тұрғысыз жерде өмір сүріп жатқан екі жанұямен тілдесіп қайтқан болатын. Тірі жан тіршілік етуге келмейтін ғимаратты айналдырған екі отбасыны мына жазулар арқылы ғана табуға болады. Мұндағылардың өмірі осы. Есік терезесі аңыраған пәтерді тұрғындар өз күштерімен жамап жасқағандарын айтады. Дегенмен жаңбыр мен желде ық демесең, мұнда жылу да су да жоқ. Ну қандай енді тоңамыз баланы даже қолына үрдеп отырамын. Енді елде тұрғанда қой су болды. Қазір енді ел жоқ, енді су да жоқ енді. Темірден жасалған шағын пеш тұрғындардың жалғыз жылу көзі. Қақаған аязда бала шаған айналасына отырғызып, жан бағамыз дейді. Бірақ оның өзі қабырғасы қақыраған баспананы жылытуға қауқары жетпейді екен. Өлместің күнін кешкен тұрғындар әкімдіктен де үміт үзгендерін айтады. Өйткені ондағылар баспана іздеңдер деп міндеттерін өздеріне жүктепті. Бізге іздендер дейді. Пәтерді біз қайдан табамыз? Мұндағы барлық пәтерді адамдар жекешелендіріп алған. Қаңыраған тұрғын үйдегі екі отбасының тіршілігін жергілікті әкімдікте бес саусақтай білет. Тіпті көмектесудің қиындыққа соғатынын да жасырмайды. Өйткен адамдар пәтерде тұрып жатқанның өзінде заң бойынша қатыстылығын дәлелдей алмай жүр дейді. Барлық мәселе құжатта болып тұр. Егер тұрғындар құжаттарды реттесе, біз басқа пәтер іздеуге кірісеміз. Ал бес қабатты тұрғын үйді қалыпқа келтіру үшін арнайы сараптама мен 90 пәтердің тең жартысы мемлекеттің еншісінде болуы керек екен. Ал ондай баспананың саны әзірге 20-ға әрең жететін көрінеді. Сондықтан жөндеу жұмыстары жақын арада бұл үйге жүргізілмейді. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ғабиден Мұстафин атындағы 83-ші мектепте жағдайы төмен оқушыларға оқу құралдары таратылды. Мектепке жол акциясында 23 бала қамтылды. Шараға Халық банкінің өңірлік филиалы қолдау көрсеткен. Аружан Төлеуқұлова Ғабиден Мұстафин атындағы мектепте 4-ші сынып оқиды. Аружанның үлгерімі өте жақсы және түрлі мектепішілік шараларға да белсене қатысады. Бүгін Аружан аталмыш сыйлыққа ие болды. Мен Төлеуқұлова Аружан Ғабиден Мұстафин атындағы орта мектептің 4-ші әс сынып оқушысымын. Жасым 9-да. Осы бүгінгі демеушілерге алғысым шексіз. Қазіргі таңда ата-анаға баланы мектепке дайындау да оңай емес. Ата-ананың айлықтары аз, оқу құралдары қымбат. Халық банкінің облыстық филиалы тарапынан Ғабиден Мұстафин атындағы жалпы білім беретін мектептің 23 оқушысына көмек берілді. Биыл Халық банкіне 95 жыл толып отыр. Шара аясында банктің облыстық филиалы 5 мектептегі 95 балаға материалдық қолдау білдірген. В каждом областном регионе, в каждом области, где присутствует Народный банк, әр облыстағы Халық банкының филиалдары бірінші сыныпқа баратын және бастауыш сынып оқушыларына осындай сыйлықтар тапсырып жатыр. Бізде осынау қайырымдылық шарасын ұйымдастырып, мектептерге қолдау көрсеттік. Ғабиден Мұстафин атындағы мектеп оқу жылына дайындықты бастап кетті. Бүгінде мектепте 1900-дей оқушы оқиды және 90-нан астам педагог еңбек етеді. Қазіргі таңда мектептегі жағдай төмен және көпбалалы отбасылардың балаларына 48 оқушыға жәрдем көрсетілген. Мектеп директорының айтуынша білім ошағы 2018-2019 жылғы оқу маусымына сақадай сай. Спонсоры біздің өзіміздің мектептің түлегі, бұрынғы содан кейін Халық банкі.
содан кейін ата-аналар арасында өздерінің аттарын ататпай қалған кісілер де бар. Мұғалімдермен барлығы қамтылған, мектепке дайындығымыз 100%. Бүгінде мектепке жол акциясы барлық өңірде жалғасып жатыр. Бұл жолда оқушыларға дәптер, қалам, сөмке және басқа да оқу жабдықтары тапсырылды. Шара аясында мектеп құралдары мен өңірдегі мұқтаж балалардың барлығы да қамтылады деп жоспарлануда. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Таслан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 30 тамызды үлкен мереке ретінде атап өту Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінде игі дәстүрге айналған. Конституция күніне орай департаментте салтанатты жиын ұйымдастырылды. Осындай айтулы күні өз қызметін адал атқарып, жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген 90-нан астам тәртіп сақшылары түрлі марапаттарға ие болды. Салтанатты жиында кәсіби біліктілігінің арқасында 10 көрсеткішке қол жеткізген қызметтік міндетін адал орындаған 100-ге жуық офицер мен сержант құрмет және алғыс хаттармен марапатталды. Ал 2-ші дәрежелі ішкі істер органдарының үздігі төсбелгісі 7 қызметкерге берілді. Солардың қатарында Тапар полиция бөлімінің басшысы Сардар Сағынтайұлы да бар. 2-ші дәрежелі үздік марапатталған министрдің Қасымовтан, ішкі істер министрінен. Енді бұл ойлайым бір қылыватқан еңбегіміздің жемісі келе жатқан тәуелсіз еліміздің конституция күнімен барлық осы қазақстандықтарды барлығын сондай шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарына жетістік, осы толық сондай бақыттылық, барлық жақсылыққа жетсін. Ал Нұра ауданының ішкі істер бөлімінің бастығы Амантай Бақшиев ішкі істер министрлігінің құрмет грамотасымен марапатталды. Азаматтың органда жұмыс істеп жүргеніне 20 жылдың жүзі болыпты. Анықтаушы қызметінен бастап бөлім басшысына дейін көтерілген Амантай Сәбиұлы бүгінде еңбегін ескеріп марапаттап жатқанына өз алғысын білдірді. Осы атқарып жатқан еңбегімді ескеріп, ішкі істер департаментінің басшы құрамы бүгін грамота ұсынып отыр. Министрдің атынан почетный грамота алдым енді. Соны енді бұл жұмысты бір ескерген деп ойлаймын енді. Енді не айтамын енді? Бүгінгі мереке құтты болсын. Тағы да айтамын енді. Тек қана жақсылықты кезістейік. Отанымыз тыныш болсын. Бүгінде Қарағанды полициясы қылмысқа қарсы күресте азаматтардың заңды құқықтары мен мүдделерін қамтамасыз етуде. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің басшысының бірінші орынбасары Ерлан Болатұлы конституция тәуелсіз Қазақстан тұрақтылығы мен гүлденуінің негізі екендігін, сондай-ақ әділетті қоғамды құруда басты тірегі болып табылатынын атап өтті. Значимым для нашей страны праздником Днем Конституции Республики Қазақстан. Конституция мемлекетіміздің маңызды құжаты, мемлекеттің оның ішінде қоғамның тынысы, елдің қатынасын реттейтін басты құрал болып табылады. Біздің қызметіміздің бірігуі мен кәсібилігі Қазақстанның гүлденуі мен дамуына ықпал етеді. Өздеріңізге және отбасыларыңызға денсаулық, бақыт, амандық тілеймін. Мереке құтты болсын. Салтанатты жиын полиция қызметкерлері дайындаған концерттік бағдарламаға ұласты. Оңтүстік шығыс ювеналды полиция бөлімінің инспекторы Қуаныш Медеубаевтың сөзінен жазылған «Отан қорғаушылар» әнімен аяқталды. Айжырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда конституция күнін атап өтуге дайындық жүріп жатыр. Орталық мәдениет және демалыс саябағының батыс бөлігінде ауқымды концерттік бағдарлама ұйымдастырылмақшы. Конституция күнін мерекелеу күндізгі сағат 11-де басталады. Тұрғындар мен қонақтарды облыс және қала басшылары құттықтайды. Содан кейін келген қонақтар Қуандық Рахым, Адам сияқты басқа да белгілі әншілердің өнерін тамашалай алады. Бағдарламаны келесі кезекте Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің Мерей және Аққу ансамбльдері жалғастырады. Сағат 17:00-де, яғни 3 сағаттық үзілістен кейін орталық саябақта күй-микс фестивалі болады. Ал кешкі концертте мозаик жанды дауыста өнер көрсетпекші. Мерекелік бағдарлама сағат 21:00-ге дейін жалғасады. Қарағандылық саумал өнімі әлемге тарайды. Асакаров ауданында жылына 20 тоннаға дейін бие сүтінің ұнтағын шығарады. Евразия Инвест ЛТД зауыты бие сүтінің ұнтағын саумал атымен нарыққа шығаруда. Саумал неміс технологиясымен өңделеді.
Асакаровка ауданында шығатын бие сүтінің ұнтағы немістердің технологиясымен өңделеді. Құнды өнім арнайы вакуумды кептіру құрылғысында кептіріледі. Бұл құрылғы саумалдың құрамындағы пайдалы дәрумендерді табиғи қалпында сақтауға септігін тигізеді. Бие сүті көптеген ауруларға ем. Мамандардың пікірінше, саумалдың құрғақ күйі адамның ағзасына оң әсер береді. Бүгінде бұл өнімге сұраныс жоғары. Бұл бие сүтінен өндірілетін Қазақстандағы бірегей өнім, аталмыш өнім неміс технологиясымен өнделеді. Саумалды кептірілген ұнтақ күйінде дайындап, саудаға шығарамыз. Бұл адам денсаулығына өте пайдалы. Бүгінде Қарағандыдағы сауда орындарында саудалануда. Сауылған сүт датпаспайтын металл құбырлар арқылы салқындатқышқа жіберіліп, 4,15 градусқа дейін салқын күйгенеді. Одан кейін сүт пастерленеді. Келесі үрдісі кептіріліп, құрамында артық заттардың жоқтығы тексеріледі. Ұнтақ дайын болғанда арнай ыдыстарға салынып қапталады. Ал артылып қалған сүт арнай мұздатқышта табиғи күйінде сақталады. Артылған артық сүт болса, оны шоковый заморозка арқылы қатырып, шоковый заморозканың тиімділігі жылдан қатырады, және сол кезде сүттің пайдасы өлмейді. Қатырып, сақтаймыз. Биенің құрғақ сүтін науқас демдеуге ғана емес, шаш пен бет күтімін жасауға да пайдаланады. Зерттеушілер саумалдың құрамындағы дәрумендер ананың сүтіне сәйкес белок пен минералдар мол болғандықтан оны сәбилерге беруге болатынын айтады. Саумал өнімін денсаулықты жақсартуға, косметикаға да пайдаланады. Қазіргі таңда Евразия Инвест компаниясы өнімдерін саумал сауда маркасы мен сауда орындарына шығаруда. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда алтын үкі 2018 халықаралық жарысы өз мәресіне жетті. 12 елден келген ең үздік деген мергендерге кубоктар мен құрмет грамоталар табысталды. Салтанатты марапаттау рәсімі Спасск оқу жаттығу орталығында өтті. Спасск оқу орталық базасында көзде батудың шеберлері 5 күн бойы түрлі қашықтықтағы нысананы жылдам ату, жасырыну машықтары мен ойлы қырлы жерлерді бағдарлау бойынша өз арасынға түсті. Биылғы сайысқа әлемнің 12 елінен келген ең үздік сұр мергендер қатысты. Жарыстың мақсаты мергендердің шеберліктерін шыңдау, сондай-ақ елдер арасында байланыс орнатып, терроризмге қарсы әрекеттерде күш біріктіру. Құрметті қонақтар, генералдар мен офицерлер, жарысқа қатысушылар, алтын үкі арнайы мақсаттағы мергендер жұптарының жарысы өз мәресіне жетті. Барлық командалар шеберліктерін көрсетіп, үздік болуға тырысты. Елдер арасындағы достастық пен ынтымақтастықтың дамуына көмекті үлес қосты, жаңа тәжірибеге қол жеткізді. Үштік көшбасшы қатарына Қазақстан, Белоруссия және Қытай елдері кірді. Үшінші орынға Қытай жайғасса, екінші орынды Белоруссия елі қанжығаларына байлады. Ал алтын үкінің алтын кубогын отандастарымыз иеленді. Айта кету керек, өткен жылы да Қазақстан елі үздіктердің қатарында болды. И наконец-то первое место. Республика Казахстан. Старший лейтенант Шлотгауэр и сержант третьего класса Абельдинов. Снайперская пара номер один войсковой части 22-750. The first place, Republic of Kazakhstan. The first lieutenant Шлотгауэр and the sergeant of the third class Абельдинов. Естеріңізге сала кетсек, 20 тамызда алтын үкі халықаралық мергендер жарысы басталған болатын. Онда 12 елден жиналған 26 команда бақтарын сынады. Бақылаушы ретінде Түркия, Оңтүстік Корея мен Біріккен Араб әмірліктерінің өкілдері қатысты. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы Валерий Шиловты еске алуға арналған турнирде бақ сынауда. Бұл бәсеке Ресейдің Санкт-Петербург қаласында өтуде. Жерлестеріміз өздерінің алғашқы кездесулерін 28 тамызда ресейлік «Динамо» ұжымына қарсы өткізген болатын. Қос команда арасындағы бәсеке 2-1 есебімен «Динамо» клубының пайдасына шешілді. 26 тамызда Санкт-Петербург қаласында Ресейдің еңбек сіңірген жаттықтырушысы Валерий Шиловты еске алуға арналған дәстүрлі турнир басталды. Бұл жарыс биыл 3-ші мәрте ұйымдастырылды. Еске алу турнирына осы жылы 6 команда қатысып жатыр.
Солардың қатарында өскемендік торпеда және қарағандылық сарарқа командасы да бар. Жерлестеріміз турнирдегі алғашқы кездесулерін Динамо командасына қарсы өткізді. Ойынның алғашқы кезеңінде есеп ашылмады. Екінші кезеңде де қос команда ойыншылары таблодағы 0-0 есеп көрсеткішін өзгерте алмады. Алайда кездесудің нағыз тартысты сәті шешуші кезеңде белгілі болды. Үшінші кезең бастала салысымен қарағандылықтар басымдылыққа ие болып есеп ашты. Алайда бұл шайбаны алаң иелері жауапсыз қалдырмады. Динамо хоккей клубының ойыншылары кеншілер қақпасына қатарынан екі шайба соғып, арқа жігіттерінің жеңіске деген үмітін үзді. Бұл кездесу 2-1 есебімен Динамо командасының пайдасына шешілді. Айдар Дөренлі, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.